Жобаның жемісін көрген жанның бірі Құндыз Таумұрынова. Ол биыл өзі таңдаған мамандық бойынша тігін цехына жұмысқа орналасты. Жобаны естіген Құндыз бірден құжатын жинауға кіріскен. Өйткені бұл егде жастағы жандар үшін үлкен мүмкіндік. Күнде заказ аламыз, терезе жаққа келген клиенттерге байланысты. Көйлектер, шалбардың балақтары, көрпе, төсек орындар, көшіктер, тойға заказ көп қой. Құттай-құттай көшіктер соларды заказға. Солай тігеміз, сол заказдармен. Сонда барынша сол барына қанағат енді. Енді қазір көп жерлерге жұмысқа кіргенде пенсионный мен жаңа страховка құйылмайды. Онсыз жаңа доғдылар қарамайды, страховка болмаса қарамайды. Мен көпке дейін жүгірдім. Негізінде сол август-сентябрьға дейін көп не жерлерге кіргенде, бірақ та енді ұсақтегі жұмыс жасағанмен де көбіне құйылмайды. Енді мына маған жоба осы ұнады. Негізінен октябрьден бастап менің пенсионым нем құйылып жатыр страховкам. Бұл тігін цехы қалалық жұмыспен қамту орталығымен бұрыннан ынтымақтасып келеді. Мұнда жастар практикасы бойынша да бір қызметкер жұмыс істейді. Жұмыс беруші Надежда Жолдыбаева мемлекет субсидиялайтын басқа да жобалар бойынша қызметкерлерді қабылдауға дайын екенін айтады. Бізге үлкен мүмкіндік болды, потому что жұмысшыларымыздың 70% жалақысын үкімет төлеп берген, ол біз үшін өте үлкен мүмкіндік. Біздерді ар жағында асын төлеп, пенсионның подоходының соларын аударамыз. Үлкен кісілерге де жақсы болды, потому что олар 50-ден кейін көп жерлер жұмысқа алмайды. Сол үшін біздер сол осы мүмкіндікті пайдаланып, екі жаққа да әйтеуір бізге үкіметтен көмек болып жатыр, бір жақсы. Жобаға қатысқысы келетін азаматтар мансап орталығына өтініш беруі қажет. Бұл игілікті жобаның тиімді тұсы көп, дейді сала мамандары. Қазіргі уақытта олар жобаны жан-жақты насихаттау жұмыстарын жүргізуде. Біздің жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарлама басқармасы түсінік жұмыстарын үнемі жүргізіп келеді. Әрине осы ақпаратты естіп, біздің қалалық аудандық мансап орталықтарына өздерінің тұрғылықты мекенжайы бойынша жұмыссыз жүрген азаматтар, 50-ден асқан азаматтар әрине келеді. Олар үшін бұл үлкен мүмкіндік. Жаңа айтып кеткендей, зейнеткерлікке шығуға үлкен мүмкіндік. Өздерінің зейнетақы жарналарын жинақтап, жұмыс өтілін жинақтап, пенсия тағайындауында үлкен әсерін тигізеді. Айта кетейік, осыған дейін жобаға тек 60-тан асқан азаматтар ғана қатысалатын. Жаңа өзгерістерге сай жас мөлшері 50-ге түсіп, бағдарлама мерзімі 36 айға дейін ұзартылды. Ақмарал Бесембаева, Тілек Абылқұмаров, жаңалық қызметі.